Бүгінгі тақырыбымыз халқа хандықтары туралы. Соныменен 1368 жылы Құбылайдың ұрпағы Тоған Темурды мына Қытайлар көтеріліс жасап Монғолияға қайта қуады. Сол Тоған Темур 2 жылдай хан болып өледі. Одан кейін оның баласы, үлкен баласы хан болады. Одан кейін кіші баласы хан болады. Сол кіші баласын мына Арықбұғаның ұрпағы Есудер өлтіріп, ойраттарға арқа сүйеп, өзі хан болады. Есудерден кейін оның баласы аз ғана уақыт, одан кейін інісі Елбек хан болады. Осы Елбектің ұрпақтары туралы өткен жолы біз айтқанбыз. Елбектің ұрпағы мына Баян Мүнке, оның баласы Бату Мүнке, Даян хан деген атпен билікке келіп, 6 түменнің қайтадан шашылып қалған басын қосқан. Осы Даян ханның мына баласы Тұрболат, соның ұрпақтары мына Чахар хандығын билеп, ақыры 1635 жылы Цин империясынан жеңіліп, жойылып кетеді. Біз онда айтқанбыз, осы Чахар хандығы ана Елбектің атасынан бастаған кезде 2 рет, 7 рет болып, екінші айналымның соңында тарихқа кеткен. Енді бүгінгі біздің қарайтынымыз мына Даян ханның 11-12 баласы болған, ең кенжесі Ерсен-Дзе деген, соған мына халқа түменін берген, ең үлкен жаңағы көп халқы бар халқа түменін. Осы кенже баланың ұрпақтары кезі келгенде 4 хандық құрады. Бұл хандық бірінші Засакту дейді. Бұл титул, жаңағы владыка, хан деген сөзді білдіреді деп жазыпты. Одан кейін екінші, бұл халқаның батыс жағында орналасқан, жаңағы Засакту хандары. Одан кейін мынау Сецен хан дейді, титул бұл да. Бұл халқаның шығыс жағында орналасқан. Одан кейін Алтын хан, мынау бұл да титул, солтүстік батыс жағында орналасқан халқаның. Және Тушету хан, жаңағы бұл да титул, бұлар халқаның орталығында орналасқан. Енді 8-ші буынның синдромы деген гипотезаны біз айтып, жаңағы Чахар хандығын қарастырдық қой. Бұлар да бәрі бір түптен шыққаннан кейін, бір атадан шыққаннан кейін, бұлар да 2 рет 7 болып, екінші айналымның соңында 7-ші немесе 8-ші буында бұлар да тарихқа кетірулері керек. Сондықтан мен мына схема таблица сыздым, осыны қарайық. Міне қарап тұрсыздар, көріп тұрсыздар. Ең бірінші мына Засакту хандарын қарайық. Мына таблицаның сол жағында. Бұнда қарасақ, ең Елбектің атасынан санағанда 7-ші Баян Мүнке, ал 7-ші Баян Мүнкенің 7-ші буыны бұл Субадай хан, Засакту ханның 3-ші ханы, 1637 жылы хан болған. Бірақ бұл хандығының аяғында билігі әлсірек болады. Ол тек қана жаңағы оң қанаттың батыс жағын ғана билейді. Сөйтіп, бұл өлгеннен кейін оның баласы Норбохан хан болады. Одан кейін, ол өлгеннен кейін, мына оның балалары билікке таласады. Бұларды санаған кезде, Елбектің өзінен санаған кезде, мына көріп тұрсыздар, 7-ші Ерсен-Дзе, ал оның 7-ші
буыны, мына Чумерген, Ванцук, Жамбулун, бұлар билікке таласып, ақыры 1688 жылы бұлар жоңғарлардан жеңіліп қалады. Сөйтіп, бұлардың хандықтары жойылады. Ал 1691 жылы бұлардың жаңа хандық титулдары да жойылып, бұлар жоңғар хандығының құрамына кіреді. Енді екінші хандық біз айттық, бұл Алтын хан. Алтын хандар бұлар ағайын болып келеді, кіші буын болып келеді саналады. Бұл Шолой Убашыдан басталған. Көріп тұрсыздар. Мұнда егерде Елбектің атасынан санағанда 7-ші жаңа Баян Мұнка, оның 7-ші ұрпағы буыны Омбо Ердени. Бұл да жаңаға билік үшін өзінің ағайындарымен алысып, жолысып, ақыры әлсірек болады. Бұл өлгеннен кейін бұның баласы Лобсан хан болады, Алтын хан. Осы кезде, значит, Лобсанның кезінде бұл хандықта соғысып, ақыры жеңіледі. 1667 жылы. Одан кейін бұл Лобсан өзі жаңағы қолға түседі, Сеңгемен соғысып, жоңғар билеушісі Сеңгемен соғысып қолға түседі. Одан кейін босап шығып, ол ақыры Пекинге барады, мынау Цин империясына. Ақыры сөздің мына қысқасы, бұдан кейін осы князьдар жиналып, оның інісі формальды түрде Гендунда чинді қояды. Бірақ та 1691 жылы мына барлық осы ағайындары Цин империясына құрамына кірген кезде осы Алтын хан деген титулда жойылады. Сөйтіп бұл хандықта жойылып кетеді. 1691 жылы қысқасын айтқанда Цин империясының құрамына кіреді. Енді келесі Сецен хандары. Бұл да титул, біз айтқандай. Енді бұны да анау Елбектің атасынан санағанда 7-ші Баян Мұнкенің 7-ші жаңағы буыны, бұл баба. Бұл да алысып жолысып, ақыры өлгеннен кейін бұның баласы хан болады. Осы баласының кезінде бұлар 1688 жылы жаңағы Цин империясына жеңіліп, бұлар сол империяның құрамына кіреді. И соңғы бұл Тушету хандары. Бұл да Тушету, бұл жаңағы титул. Егерде жаңағы Елбектің атасынан санасақ, онда 7-ші Баян Мұнке, оның 7-ші буыны Гомбо Дорж. Бұл да билік үшін өзінің ағайындармен, мына Субатай ханмен жаңағы кім аға хан болады деп соғымен таласып, соғысып, ақыры бұл да сөйтіп жүріп өледі. Оның баласы Чихундорж 8-ші хан болады 21 жасында. Ақыры бұл да 1688 жылы жоңғар билеушісі Ғалданнан жеңіліп, Цин империясына қашады. Айналып келгенде 1691 жылдың көктемінде Цин империясының құрамына кіреді. Сөйтіп, 2 рет көріп тұрсыздар, 2 рет 7 буыннан 2 айналым болып, 2-ші айналымның соңында бұлардың хандықтары бәрі жойылып, бұлардың төртеуі Цин империясының құрамына кіреді, ал біреуі жаңағы жоңғар
ханның құрамына кіреді. Сөйтіп бұлар жойылып кетеді. Енді тағы да бір айтатын қосымша сөз бұл, мына бұлар 6 түмен, бұлар шығыс моңғолдары деп саналады. Бірақ та мына кітапты 6 түмен болғанда бұлар түметтер, хорчин, ордос, бұлар жалпы 10 қанат болып саналған 3 түмен. Енді чахар, халқа және уренхайттар бұлар сол қанат болып салынған. Барлығы мынау шығыс моңғолдары саналған. Бірақ та бұларды басқарған, билеген жаңағы Арықбұға бұл Шыңғыстың әулетінен. Бірақ та мына кітапта, өткен бір жолы мен көрсеттім, Ережін Харадаваның кітабында былай жазылған: по утверждению профессора монголоведа В.Л. Владислав Котвича, у восточных монголов нет слова Чингис. Қалай, егерде мына билікте болған жаңағы билеушілер Шыңғыс ханның ұрпағы болса, бұлар шығыс моңғолдары болса, қалай шығыс моңғолдарында шыңғыс деген сөз жоқ? Келесі ролигімде осы тақырып туралы айтамын.